Волонтерлерге ризашылығын білдіруде, ең басты Біржан өз жұмысын беске атқарды. Бұның еңбегі әрине бес бас бармақпен бағалануға тиіс. Сөйтіп біздің Біржан Жақыпов әлем чемпионы деген атаққа қол жеткізді. Қол үлкен спорттан қол үзе ме, үзбей ме, оны өз еркі әрине. Қол үзсе де ешкім өкпе айта қоймайды, өйткені әлем чемпионы атану екінің біріне бұйыратын бақ емес. Жалғастырам десе де енді жолына ешкім тұсау болмайды, өйткені көрді Біржан осы Алматыдағы өз өнерімен өзінің мықтылығын дәлелдеп, жоғарыда біз айтқан әңгімеге соңғы нүкте қойды. Бұл жерде біз әрине ұлттық құрама команданың бас бапкері және Біржанның жеке бапкері Мырзағали Айтжановтың көрегіндеріне риза боламыз. Ал сіздердің назарларыңызда 52 келі салмақ дәрежесі шаршы алаңда Жасурбек Латипов Өзбекстан және Миша Алаян Ресей боксшы арасында жекпе-жек сіздер тамашалап отырсыздар. Бұл салмақ дәрежесінде Ілияс Сүлейменов күшінасқан болатын қазақстандық боксшы. Өкінішке қарай Ілияс Сүлейменов ұтылып қалды, ширек финалдан аса алған жоқ. Бірақ Ілиястың өнерді біз айтайық жаман әсер қалдырған жоқ. Өте сіз қазір өнерін тамашалап отырған міне қызыл бұрыштағы Эндрю Селби қарсы лайықты қарсылық көрсетті. Енді қос боксшы өте атақты, өте беделі, атақ даңқы алысқа жайылған. Атарып осақ Эндрю Селби Уэльс боксшысы, бұған дейін Европаның екі дүркін чемпионы, Европа чемпионатының екі дүркін қола жүлдегері және Бакуда өткен әлем чемпионатының күміс жүлдегері деген атақтар бар. Миша Лаянда мықтылар санатына еркін жатқызуға болады. Бұл жігіт Бакуда өткен әлем чемпионатында бірінші бас жүлдені жеңіп алды, ал сонымен қатар Лондон өткен олимпиада ойындарының қола жүлдегері. Қос боксшының жолдары талай мәрте қиысқан, бір емес бірнеше рет тіптен санатта үлгермедік олардың бір бірімен қанша мәрте күш сынасқанын. Ең анығы біз білетініміз осы Бакуда өткен әлем чемпионатында Миша Алаян мен Эндрю Селби ақтықсында күш сынасып, сол жекпе жекте 13-12 есебімен Эндрю Селби жеңіс жеткен болатын. Міне көріп отырсыздар ғой, қос боксшының қаншалықты мықты екенін. Екеу ара тартыста бәсеке тағдырын бір ғана ұпай шешті. Ал Миша Алаян олимпиада ойындарында бас жүлдені олжалауға жақын қалған еді, бірақ жартылай финалда ол Тутсугутун Аянбаяр моңғолиялық боксшыға 11-15 есебімен ұтылып қалып, қола медальді қанағат тұтуға мәжбүр болған. Эндрю Селби болса олимпиада ойындарына қатысқан жоқ. Міне қысқа қайырсақ әңгіме осындай. Екеуі де өте сыралғы қарсыластар, бір бірінің қырсырын жақсы біледі. Қазір көріп отырсыздар Миша Алаянның соққы сілтейді, бірақ төреші тоқта деп белгі бергеннен кейін соққыны сілтеп жіберген екен. Алаян әрине үйдігі болмайды, егер тағы бір мәрте қайталанса ескерту алуы мүмкін. Ал ескерту дегеніміз ұпайдан айыру, сондықтан да дәп қазіргі кезде ондайға жол бермеу қажет. Сонымен бірінші раунд аяқталды. Қазір бейне қайталау барысында кімнің алымды көргенімізді байқайтын боламыз. Закончился первый раунд финального боя весовой категории до 52 килограммов. В красном углу ринга здесь Жасурбек Латипов из Узбекистана и в синем действующий чемпион мира Миша Алаян из России. Ну, какой-то грязноватый первый раунд получился, согласитесь. Вот, все трое судей отдали предпочтение боксеру из Узбекистана по итогам первого раунда. Наверное, это закономерно. Точнее и быстрее был Жасурбек. Но он на самом деле в полуфинале действовал блестяще, одержав победу над первым сеянным здесь Эндрю Селби из Уэльса. Двое из трех судей отдали предпочтение Латипову, но я думаю, что в том бою он был лучше. Продолжаются вот эти вот захваты, которые не красят боксеров. Мы видели какие-то броски непонятные. В первом раунде больше из технического арсенала борцов, нежели боксеров. Пока не удается Алаяну навязать свою манеру ведения боя сопернику, как правило, стремится к этому чемпион мира из России. Вот пошел вперед Алаян. Но внимательно, очень внимательно действует Жасурбек Латипов. Хороший боксер. Так, что там, кровь пошла
российского боксера Юрий Андреевич Цхай и Серик Керембекович Канакбаев. Тренер и ученик. Но сейчас два вице-президента Казахстанской федерации бокса. И как приятно было видеть, что все наши олимпийские чемпионы, и не только по боксу. Понятно, что Ермахан Ибраимов, Бахтияр Артаев, Бахыт Сарсекбаев, Серик Сапиев. Вот так вот по годам я назвал олимпийских чемпионов. Но и велогонщик Александр Винокуров. Все находятся в VIP-ложе. Это знак уважения и признания их заслуг. Очень много остановок в этом бою. К сожалению, не получается он зрелищным. Напряжение сказывается высочайшее. Алоян стремится идти вперед. Наверняка понимают и тренеры, его секунданты, и сам опытнейший российский боксер, что уступает он. Но вот это рассечение может помешать Алояну завершить бой. Хорошо встречал сейчас Латипов своего соперника. Отлично подготовились в тренерском штабе сборной Узбекистана к встрече с действующим чемпионом мира Алояном. Жасурбека абсолютно не смущает авторитет соперника. Очень грамотно и четко действует боксер из Узбекистана. Хорошо двигается и Алоян, который, как правило, фехтует в ринге. В этом бою мы не видим и десятой доли того технического и тактического потенциала Миши Алояна. Может он много, безусловно. Но что-то либо недонастрой получился на финал. Вот сейчас агрессивно взорвался российский боксер. Другое дело, что там мало что попало. Ну, и ждем вот сейчас с нетерпением судейских оценок за второй раунд. Что-то скажут рефери. Вот как хорошо Латипов встречает. Понятно, что и пропускает тоже. Ну, конечно же, сейчас сложно кому-то отдать этот раунд, но судьи это должны сделать. Я бы с басында айтып қоймын, қазір көреміз. Я 2 төреші Алоянға берген екен. Біреу Латипов жеңді деп есептеді. Біз алдында айттық, міне, Миша Алоянның өте мықты боксшы екенін. Ал оған Жасурбек Латиповты осал емес. Біз қандай мықты Андрей Селбисінде мықты қандай мықтыны жеңгенін айттық, баяндадық. Жартылай финалдық бұл жекпе-жек болатын. Сол кезде Жасурбек Латипов Эндрю Селбидің өзіне санкция отырған болатын. Яғни бұл жігіттің осал еместігін байқап отырмыз. Міне сіздердің назарларыңызда Өзбекстан боксшысына жанкүйер болып келген данықты боксшы КСРО бокс тарихында алғашқы әлем чемпионатында топ жарған Руфат Рыскиевті көрдіңіздер. Руфат Рыскиев КСРО-ның жарқын жұлдызы. Сол 1974 жыл Гаванада өткен тұңғыш әлем чемпионатында дәл болса сіздер қазір трибунадан көрген Руфат Рыскиев әлем чемпионатына болатын. Жасурбек Латипов та Бакуде өткен әлем чемпионатында қола медаль иеленген болатын. Бұл жігіттің ең үздік нәтижесі осындай. Лондон олимпиадасына қатысты, бірақ Лондон олимпиадасының ширек финалында монғолиялық Туцугут Наянбаярдан ұтылып жеңіс тұғырына көтере алмаған болатын. Енді міне жеңіс тұғырына көтерілді Жасурбек. Екінші мәрте әлем чемпионатында жүлде алып отыр. Міне біз алып отыр дегеніміз жартылай финалға шыққанның өзінде үшінші орын бұйыратынын білеміз ғой. Бірақ Жасурбек енді қазір ол нәтижесін жақсартты деп айтуға болады. Өйткені күміс медаль алғанның өзінде әрине Бакуда қол алған болатын. Енді әрине күміс медальді Жасурбек қанағатта қоймас. Оның арманы әрине осы Алматыда өтіп жатқан әлем чемпионатынан бас жүлдемен оралу. Миша Алоян қазір біз көріп отырмыз. Ресейдің өте мықты боксшыларының бірі. Бұл жігіттің Ресей құрама командасына іліккеніне 5-6 жылдың жүзі болды. Сол жылдар аралығында ешкімге бет қаратқан жоқ. Бірқатар байрақты бәсекелерге қатысты олимпиада ойындарында, әлем чемпионаттарында бақ сынады. Сол жарыстың деннен міне олжалы оралғанын біз жоғарыда айттық. Міне Миша Алоянның қазір солақайы жақсақ дейді қарсыласына. Қазір жарақатына байланысты сәл үзіліс жарияланды.
Қаз дәрігерлер қалпына келтіретті Миша Лаян жекпе-жек жалмыны. Сіз жанағанымыз айтқан Руфат Рыскиев сіздердің назарларыңызда. Әлем чемпионы Өзбекстан боксын өрге сүйреген азамат. Өздерің жақсы білесің, Руфат Рыскиев кейіннен қысыру кезінде бір өте белді фильм болды ғой, боксшылар жайында ринге шақырады деген. Сол фильмде өз-өзін сомдаған болатын. Өзі ойнады, яғни өзінің басты рөлді өзі ойнады, сол өз-өзін сомдап. Боксқа қалай келгені, қандай нәтижеге жеткен жайында барлық бір баяндайтын бұл тамаша спорт тақырыбындағы бір тамаша туынды болды. Ал жекпе-жек жалғасуда, соңғы раунд. Бәсеке тең дәрежеде өтіп жатыр. Алғашқы раундта Жасурбектің біз басымдылығын байқаған едік, бірақ Миша Лаян таразы басын теңселтіп кетті. Сондықтан да міне осы әлі бір минутке жуық уақыт бар, сол уақыт аралығында кімнің қарымы қандай екенін қазір біз байқайтын боламыз. Өте жақсы соққын жіберіп тигізді қазір Миша. Жасурбек қорғанып та үлгере алмай қалды. Енді сол басымдылығын үстем ету үшін, арттыру үшін қазір Алаян алға ұмтылады деп ойлаймыз. Иә, сондай алға ұмтылып жатыр, бірақ бұл жол тигізе алмады. Соңғы 15 секунд енді. Дәп қазір қос бап елдің жанкүйерлерінде мазалар кетіп отыр ғой, әрине түсінуге болады. Иә, сонымен гон кесілді. Кім ұтты, Миша Лаян ба, жоқ әне әлде Жасурбек Латипов ба, біз қазір білетін боламыз. Бапкерлердің көңіл күйі қарағанда өзбекстандық бапкерлермен жымиып Өткірбек Хайдаровты көріп отырсыздар. Ұлттық құрама командасының бас бапкерінің көмекшісі, әлем чемпионы, олимпиада ойындарының жүлдегері, мен жымиып өз шақыртың жеңгеніне сенімді. Ал Ресей жағы бапкерлерінің қабағы қатулы. Соңғы қарағанда енді ринге бір табан жақын тұрғандар ғой, сезіп отыр ма екен жүректері. Әйтеуір аса ресейліктердің көңіл күйі жоқ. Александр Лебзяк біздің назарымызда. Сонымен төреші кімнің қолын көтерер екен? Миша Лаян становится двукратным чемпионом мира. Весьма непростая победа. Двое из трех судей дали ему предпочтение, но зато все трое в третьем раунде. Согласитесь, все-таки удалось Алаяну в третьем раунде переломить ход боя.